Армыстар, ардақты ғайын, эфирде ел алдында бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы мүгедек деп тану және оларды оңалту туралы болмақ. Хабарға Қазақстан Республикасының еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің медициналық әлеуметтік сараптама жұмыстары бойынша басшысының орынбасары Ардақ Қызымқызымқанова және облыстық мүгедектер қоғамының төрағасы Жұмажан Құжанұлы Құжанов қатысып отыр. Судьямызға хош келдіңіздер. Енді өздеріңізге мәлім, Қазақстан Республикасында мүгедектерді әлеуметтік қорғау туралы арнайы заң бар. Осы медициналық әлеуметтік сараптама жүргізу қағидаларымен мүгедектікті және еңбек ету қабілетінен айыру туралы арнайы дәрежені белгілеп, мүгедек деп танисыздар. Қазіргі таңда жалпы облысымызда қанша мүгедек бар? Мүгедек деп тану үшін арнайы сараптамадан өтетінін жаңа айтып отырмыз. Осы бағытта қандай жаңа өзгерістер бар қазіргі таңда? Оны осы халыққа, жалпы мүгедектерге түсіндіру бағытында жүргізіліп отырған жұмыстар хақында айтып отырсақ. Еңбек әлеуметтік қорғау және көші-қон комитетінің Батыс Қазақстан бойынша департаментінің құрамында медициналық әлеуметтік сараптама бөлімдері бар. Бүгінгі таңда үш медициналық алғашқы сараптама бөлімі және бір әдістама бөлімі қызмет етіп атыр. Олардың негізгі жұмысы мүгедектік тағайындау, еңбекке айырылу қабілетін дайындау және әлеуметтік шаралармен қамтамасыз ету. Енді негізгі мүгедектік тағайындау Қазақстан Республикасының мүгедектік тағайындау туралы ережесі бар. Солдың негізінде 44-ші ереже 2015 жылы 30 қаңтарда қол қойылған. Сол ережеге бойынша жүргізіледі. Мүгедектік тағайындау ол біздің мемлекеттік қызмет болып тапсырады. Мемлекеттік қызмет көрсету арыз берген уақыттан бастап 1 сағаттың ішінде мемлекеттік қызмет көрсетіледі. Медициналық әлеуметтік сараптама бөлімдерімен. Енді жаңа 44-ші ережені айта кететін болсақ, соңғы жалпы біздің Батыс Қазақстан облысында 24272 мүгедек тіркелген. Департаментте біздің мүгедектерді орталықтанған дерек қорына тіркелген адам 24272, оның ішінде 2800-дей бала мүгедектер бар. Бала жасына мүгедек. Бала жасына мүгедек. 0-ден 18-ге дейінгі балалар бала мүгедек деп аталады, сондықтан 2800-дей бала мүгедек мүгедектер қорына тіркелген. Енді мемлекеттік қызмет көрсету жаңағы ереженің негізінде болғандықтан ережеге соңғы болып атқан өзгерістер 44-ші медициналық әлеуметтік сараптама жүргізу ережесіне ол жаңағы цифрландыру мақсатында жүргізілген ережелерге өзгерістер енгізілді. Мүгедектік тағайындауды цифрландыру барысында 30-ші маусым 2021 жылы бірлескен бұйрық шықты. Бұл жаңағы басқа да мемлекеттік мекемелердің жаңа ақпараттық жүйелерін біріктіру, соның негізінде мүгедектік тағайындауды жеңілдету. Бұл мүгедектік жеңілдетудің бір себептері жаңағы пилоттық режимде мүгедектің өзінің қатысуынсыз жаңағы дәрігер барлық құжаттарды негізі мүгедектік тағайындау дәрігердің жолдамасының негізінде жүргізіледі. 031 деген жолдаманың. Сол жолдаманы толтырғаннан кейін дәрігерлер пилоттық режимде жаңағы айтып өткен ақпараттық жүйенің бір-біріне байланысуына байланысты ақпараттық жүйе арқылы бізге жолдама түседі. Сол жолдаманы тек қана мүгедектің тарапынан жаңағы өзінің телефондағы SMS арқылы мен жаңағы осы пилоттық неге қатысам деген ғана өзінің ақпаратын беріледі, да деген сұрағына жауап береді. Ар жағында жүйе арқылы бізге келіп түседі де, оның жаңағы шешімі, эксперттің шешімі қайтадан мүгедекке SMS арқылы беріледі. Сонда мүгедекті жаңағы мекемелер арасында жүру, болмаса қағаз жинаудан арылтатын бірден бір жаңа ережеге жүргізілген осы өзгерістер, осы жаңағы бұл пилоттық режимде сырттай куәландыру өткізетін бұйрық, жаңағы денсаулық сақтау, білім, еңбек әлеуметтік қорғау мекемелерін және цифровизация мекемелерімен бірігіп қол қойылған бұйрықтың негізінде бұл бұйрық күшіне енгеннен 1 қарашадан бастап біздің облыста қазір сырттай куәландыру жүріп жатыр. Яғни мүгедектер сарсылып анда мында жүрмейді, жаңағы өзінің дәрігерінің тағайындауымен ұсынымдарымен қағаздарымен адам факторының қатысуынсыз жүзеге асырылатын іс-шаралар ғой енді бұның барлығы. Жыл бойы дәрігерге қаралады, дәрігер сол қорытындыны бізге жібере алады. Дей тұрғанмен енді адам өмір болғасын өзгерістерге толы болады, жаңағы оңалтулар бар, емделуі бар деген секілді. Мүгедектердің де мысалы 1-ші топта, 2-ші, 3-ші топ деп топтарға бөлеміз ғой.
ол бірінші топтағы мүгедектер, мысалы, келесі жылы екінші топқа түсіп қалуы мүмкін, екінші топтағы үшінші топқа, не болмаса, мүлдем жаңағы мүгедектігінен алып, еңбекке жарамды деп те танылатындар бар шығар, жалпы қандай өзгерістер болып отырады жыл сайын? Негізі, алғаш рет мүгедектік тағайындалғанда 6 айға, 1 жылға, 2 жылға және 5 жылға тағайындалады. 5 жылға тағайындау, енді 2018-19 жылдағы болған өзгерістерге байланысты. Осыған дейін халықтың арасында мүгедектік неге жыл, 1 жыл сайын тағайындады, ол кезде жазылып кетеме деуіне байланысты, жаңағы медициналық оңалту бағдарламасы толық жүргізілу үшін 5 жылға тағайындалатын аурулардың түрлері бар. Аурудың түріне байланысты. Аурудың түріне байланысты, иә. 2 жылға тағайындалатыны көбіне 1-ші топ мүгедектері. 2 жылға, 5 жылға тағайындалады. 3-ші, 2-ші топ мүгедектіктері олар 1 жылға, 2 жылға да тағайындалады. Сонымен бірге бала мүгедектер бар ғой. Бала мүгедектердің өзінде де жаңағы 1 жылға, 6 айға, 2 жылға, 16 жасқа дейін, 18 жасқа дейін деп бөлінеді. Енді оңалтуға келетін болсақ, оңалту деген енді ол медицина бір орында тұрған жоқ. Қазір көптеген жаңа ота жасау бар, болмаса жаңа туа біткен ауруларды реттейтін оталар бар, болмаса жаңағы оңалту орталықтары бар. Біздің өз облысымызда болмаса жаңағы Астана қаласында әрбір аурудың өзінің негізгі жіберетін параметрлері бар, ол денсаулық сақтау мекемесіне жатады. Соны оңалта келгенде, егер де жаңағы мүгедектердің тіршілік тынысы кеміген жағдайда болмаса функционалдық организмнің бұзылған жағдайында мүгедектік тағайындасақ, кейін бір жылдың ішінде болмаса екі жылдың ішінде кейбір оңалтылған ауруларды, медициналық оңалту толық жүргізілген ауруларға мүгедектік тағайындауды тоқтатылуы мүмкін. Ол енді ауруына байланысты, жаңағы мен айтып отырған функционалдық организмнің бұзылуының дәрежесіне байланысты, және адамның тіршілік тынысының бұзылуына байланысты. Ол жаңағы жүріп тұру, еңбек ету, оқу, сөйлесу, өзінің жаңағы психикалық жағдайын бақылау деген жаңа 44 терезе. Сізбен біз айтып отырғандай, мүгедектердің арасында да енді соңғы уақытта мүмкіндік шектеулі деп жүрміз. Сол мүмкіндік шектеулі бола тұрса да, өздерін шектемей қоғамға, қоғамның ортасынан өздерінің орнын табу үшін талпынып, еңбек етуге, жаңағы өздерінің құлшыныстарын білдіріп сөйтіп жүрген азаматтар бар. Арбаға таңылса да еңбек етіп жүргендер бар. Олар көбіне нешінші топтағы? Жалпы еңбек етуге қай топтағыларға мүмкіндіктер қарастырылған? Біздің Қазақстан Республикасында әлеуметтік қорғау заңына байланысты бірінші, екінші топтағы адамдарда еңбек етуге құқылы. Олар жаңағы жұмасына 36 сағаттан кем болмау керек. Біздер жаңағы куәландырудан өтуге келгенде кәсіптік оңалту бағдарламасы бар. Сол кәсіптік оңалту бағдарламасын дайындап бергеннен кейін мүгедек адам өзінің жаңа биржа арқылы қызметке тұруға құқылы. Оның ішінде бірінші, екінші топта адамдар бар. Үшінші топ өзінен өзі жеңілдеу топ, олардың көбі жұмысқа бейімделген. Қазіргі таңда жұмыс істеп жүргендер көп қой енді. Бірінші топ мүгедектері көп. Көз көрмейтін аурулардың өзі жаңа арнайы орналасқан жұмыс орнында жұмыс жасай алады. Болмаса жаңа өзің айтып отқан қол арбамен жүргендерде арнайы жабдықталған орындарда жұмыс жасай алатын құқысы бар. Жақсы, рахмет. Енді Жұмажан Қожанұлы, өзіңіз осы облыстық қоғамының, мүгедектер қоғамының төрағасы ретінде осы мүгедектердің мүддесін қорғау, олардың мұң мұқтажын ескеру, оларды жаңа қоғамда өз орнын табу үшін барлық мүмкіндіктер жасау, көбіне өткізетін енді іс-шараларыңыз бар, республикалық деңгейде, облыстық деңгейде солардың ортасынан табылып, үнемі қолдау білдіріп, бас көз болып, жаңағы ағалық қамқорлығыңызды танытып сөйтіп жүресіз ғой. Жаңа айтып жатырмыз, енді облыста 24272 мүгедек бар деп жатырмыз. Жалпы осы мүгедектердің оңалту бағытындағы жұмыстарына қаншалықты атсалысып, араласып отырсыздар? Жалпы қандай шешілмей жатқан өзекті мәселелер бар? Енді олардың көбіне енді арнайы протездермен қамту, көліктермен қамту, жаңағы тиісті көмек сұраған жағдайда қай жағынан құқықтық көмек беру, барлығын атсалысасыздар ғой, жалпы қоғамның жұмыс туралы айтып отырсаңыз. Енді жаңа Ардақ Есенина айтып кеткендей, мысалы мүгедектердің өзінің қай санатта болса мүгедектік алуына кішкене жеңілдіктердің жасалуы, бұл әрине мүгедек адамдарға үлкен демеу, үлкен көмек. Шыны керек, бұрында осы туралы да есік тоздырып сарсылып жүрмейді. Өте созылып кететін, оларға ыңғайсыз да, және осындай болса екен деген бір армандағандай бір ұсыныстар да айтылып жүретін тұғын. Ол бүгінгі күні шешіліп отыр, оған бізде ризамыз. Енді негізінен біздің қоғамның мақсаты
ол мүгедектігі бар адамдардың құқын қорғау, мүддесін қорғау. Осы бағытта олардың білім алуына, еңбек етіп, өз кәсіптерін ашуға, шығармашылықпен, спортпен айналысуға, жалпы өмірге етене араласуына ықпал ету біздің мақсатымыз. Осы салада айта кетсек, біздің енді жаңағы 12 ауданымызда да жаңағы филиалдарымыз, бастауыш ұйымдарымыз бар. Бірақ соңғы бір екі жылда қиындықтар мынау жаңағы шектеулерге байланысты. Және өздерінің жұмыстарында да бір іркіліс пайда болды. Жақтан біз айтатынымыз, әсіресе мынау жергілікті атқарушы органмен, ішкі саясат бар, жаңағы әлеуметтік бөлім бар, немесе жаңағы әкімдік жанындағы заңгерлер бар. Кейбір ақыл кеңестер беріп, көп мәселесін шешіп отыруға болатын жағдай әлі де талап етеді. Осындай бір кемшіліктер бар деп айтуға болады. Қазір қай ауданмен хабарлассақ та, әрине бірінші қиындықтарын айтады ғой енді. А істелген жұмыстар жөнінде айтсақ, енді жаңағы айтқан біріншіден мынау шығармашылықпен айналысуға әрбір жаңағы ауданның өзінде осы ұйымдасып, жаңағы жергілікті жерде қолдау тапса, олар кеңінен қанатын жайып, өздері шығармашылықпен де айналысып, жаңағы сурет салу, тоқу, көрмелер ұйымдастыру, курстар ашу, осы жұмыстарды жүргізе алады. Жаңағы айтылып отқан бірінші топтың мүгедегі де. Ал енді қолдау болмай жатқан жағдайда, ол өздерімен өздері болып, тек қана біз облысқа, қалаға шығуға тура келеді, не болмаса әлеуметтік бөлімге жолығып. Онда да ол кісілердің өз жұмыстары бар. Ал мүгедектің мынандай бір ұйымдастыру шараларын, шешу мәселелеріне тығыз араласуға уақыттары жетпей жататын рас. Енді біз 23 жыл болды осы шығармашылық фестиваль өткізіп келеміз облысымыз бойынша. Оған себеп болатын бір жағдай ол мынау 1993 жылы маусым айында президентіміздің мүгедектер күнін белгілегені, ол мынау қазан айының 2-ші жексенбісі, өздеріңіз жақсы білесіздер, осы күнге байланысты және қариялар күніне байланысты біздің облысымызда үлкен жаңағы қайырымдылық айлығы өтеді. Осы уақыттарда өте көп көмек, қолдау жаңағы тауып жатады. Оған жаңағы отын болсын, жөндеу жұмыстары болсын, көкөніс болсын, басқа да жұмыстар. Біздің аудандық жерде айтатынымыз, осы жұмыстар басқа уақытта да жалғасын табу. Осы адамдардың мысалы тек бір ай кезінде емес, басқа уақытта да көңіл аударып отыруға, назар салуға хабар беріп отырамыз, хабарласып отырамыз. Негізі біздің қаламыздағы істелген істердің ішінде енді 13 мыңға жуық қалада тұратын мүгедектер бар. Енді аудандарда да 1,5-2 мыңға тарта мүгедектігі бар аудандар бар. Мынау инватакси қызметін 2012 жылы біздің қоғам бастаған, осы 7-8 жыл бойы осы жұмысты жүргіздік. Қазір де сол жұмыс жалғасын табуда. Бұл бір қуантатын жағдай. Әрине оның бір кемшіліктері де болып жатады. Бұны да біз өзара жаңағы шешіп, жаңағы ұсыныстар жасап, өзгерістер енгізіп жатамыз. Ал сонымен бірге бір қуантатыны қазір мынау аудандарда. Келесі жылдан бастап Ақжайық ауданында, қазір Сырым ауданы, Жаңақала және Ақсай қаласында біздің жаңағы инватакси көліктері бағытталып, істеліп қалды, жұмыс істеп жатыр. Соның өзі біздің кішкене осы қызмет көрсету сапасын да арттырып, ауыл аймаққа жайуымыз, бұл үлкен бір жаңағы айтарлыққа тұрарлық іс деп айтамыз. Себебі бұрын үйінен шыға алмайтын, ешқайда бармайтын адам көлікпен тегін уақытында апарылып алып келуі. Оны да жетілдіре түсу қажет. Енді мынау мүгедектігі бар адамдар, өздеріңіз байқап жүрсіздер, қалалық, облыстық, республикалық деңгейде, халықаралық деңгейге дейін спортпен шұғылданған мүгедектердің арасында белсенді адамдар, нәтижелері жоғары адамдар бар. Ал оларға да қол жеткізу әрине бірден оңай бола қойған жоқ. Бұл 2001 жылы алғашқы паралимпиадалық ойындарға қатысқан біз. Сол кезде ел президенті ашып, мынау Дәулет Тұрхан спорт министрі болды ғой деймін. Сол кісі жақсы қолдау көрсетіп, көмек жаңағы осы бір бағытты мүгедектердің спортын үлкен деңгейде жолға қоюға бір себебі болды. Бүгінгі күні
мынау 2016 жылы облыстық әкімдіктің қолдауымен спорт клуб ашылды. Бөлек қаржысы өзінің жаңағы мынау спорт басқармасы арқылы қаржыландырып, мамандармен қамтамасыз етіліп жұмыс істеп отыр. Әрине олар қазіргі кішкене мамандандырылған, не болмаса тек қана үлкен құрама командаға кіретін мүгедектерді дайындағысы келетін байқалады. Ал біздің назар аударғымыз келетіні, сонымен бірге қарапайым күнделікті демалу үшін жиналып, қаланың төңірегінде де мүмкін республикаға спорт нәтижесі сәйкес келмесе де, өзіміздің арамызда ауыл аймақта спортшыларды жаңағы спортпен шұғылданатын әртүрлі деңгейде өтетін жарыстарға қатыстыру дейсіз. Иә, қазіргі күні біздің есебіміз бойынша 1500-дің үстінде спортқа шұғылданып, осы спорттық ұйымдарға келіп қатысып жүрген адамдар бар. Сондықтан бұл жақта да істейтін, атқаратын жұмыстар бар. Енді сіз айтып отырғандай, жалпы осы барлық мүгедектердің қандай ба мекеме мен кәсіпорындарға еркін кіріп шығуына жағдай жасалған ба қазіргі уақытта? Ол да бір үлкен өзекті мәселенің бірі ғой. Сондай-ақ енді біздің мүгедектеріміздің өздері арнайы үкіметтік емес ұйымдар құрып, жаңағы қоғамдық бірлестіктер құрып жұмыс істеп жатырғанын білеміз. Оның ішінде арба, жаңағы соқырлар қоғамы деген секілді әртүрлі деңгейде жалпы осылармен бірлескен жүргізілетін кешенді жұмыстар ортақ мүдде негізінде бар ғой. Әрине біз осы жұмыстарды бөлінбей кей кезде бәріміз қатысып бірге шешіп отыруға тырысамыз. Ал жаңағы өзіңіз айтып отқан мынау ғимараттарға кіріп шығу немесе осы бағыттағы жұмыстар сол 2012 жылдан бері жүріп келеді. Әлі ол әлгі жүріп тұруы қиын адамдарға арналған дейміз ғой, тек қана қол арбада емес, ол әйел адам да болуы мүмкін, кішкентай сәбімен, е қария адам да болуы мүмкін, қатты жарамайтын. Сондықтан бұл топқа әлі де толық шешіліп болған жоқ, бұл жұмыстар жалғасуда. Себебі негізі заңның өзінде бар, меншіктің түріне қарамай бәрінде мүгедектерге жағдай жасау. Ол ел президентінің жолдауында да айтылды. Одан кейінгі мынау Қазақстан 2015 жылы Біріккен ұлттар ұйымының мүгедектердің құқын қорғау туралы конвенцияға қол қойды. Осы заңдағы, осы конвенциядағы көрсетілген халықаралық деңгейдегі мүгедектігі бар адамдарға қол жетімді болуы, оның ішінде жаңағы жүріп тұру, кіру, жұмыс істеу деген сияқты осы жұмыстармен әлде де жұмыстана беруіміз керек. Бүгінгі күні мысалы біздің облысымыз бойынша, біздің мәлімет бойынша бұл да кішкене ескіріп кіріп қалды, 150-ден астам адам кәсіпкерлікпен айналысады. Ол қожалықпен де туыстары арқылы айналысып отқан, не болмаса басқа да қызмет көрсетіп отқан. Ол жұмыс істеп отқан мүгедектер емес, жалпы өздері басшы болып, өздері істеп отқан жерге екі адам болса да, бір адам болса да, олар мүгедектігі бар адамдарды тартады. Себебі ол адамдарды жұмыспен қамтығысы келеді. Осындай жақсы істер бар, оны жалғастыру керек бірақ. Қазір мына заман дамыған сайын, уақыт өткен сайын жұмыс істегішілер келетіндердің қатары көбеюде. Жаңағы айтып отқан бірінші топ мүгедегі болса да, кейде өзіне де жұмыс істеу қиын болса да, жұмыс істегісі келеді. Үйден болса да істегісі келеді, барып істегісі келеді. Сондықтан біздің алдымызда көп әлі жұмыстар тұр. Осы адамдарды қолымыздан келгенше қолдап, қамтып, мынау өмірге бейімдеуге, қоғамға етене араласуға барлығымыз мемлекеттік мекемелер бар, қоғамдық ұйымдар бар, жаңағы кәсіпкер, жаңағы азаматтар бар. Осылардың барлығы бөлінбей, осы кісілерді бірдей қолдауымыз керек. Рахмет. Енді жаңа мүгедек дегеннен кейін олардың енді көбіне бір денсаулықтарындағы ең үлкен кінәраттары бар жерлерге қажетті протез құралдарын алып беру, оларға енді мемлекеттік бағдарлама аясында жүргізілетін жұмыстар ғой. Дей тұрғанмен ішінара болса да сізге ұсыныспен шығатын, жаңағыдай өтініштері орындалмай, не болмаса кейінге сырылып қалатын, не болмаса бір жағдайлар болады ғой енді. Сондай жағдайлар мен өтініштер көбіне тілек білдіре ме? Жалпы осындай мәселелер шешімін табуы қалай жолға қойылып отыр? Әрине, бұрын өздеріңіз білесіздер, мынау сол протезбен жөндеу совет үкіметі кезінен ардақ есімімді жақсы біледі, мынау Саратовқа барып, сондағы протезный заводқа баратын тұғын. Енді біз тәуелсіздік алғаннан кейін, ел бөлек, ол басқа мемлекет болып кеткеннен кейін, біздің мында шағын шеберхананың мүмкіндігі болмай қалды. Сондықтан мүгедектігі бар адамдар
тікелей Алматыға барып келіп, жөндеуге Алматыға барады. Ол кейде бір жылда, жылына бір рет кемінде барып тұруға тура келеді. Сондықтан жаз кезінде пойызбен екі күн жүріп, екі күн қайтып, анжақта болып, жүріп келіп, ол кісілерге өте ауыр еді. Әрине ол біздің жергілікті жерден қаражат бөліп барып келуіне төленгенменде, олар осыған шаршайтынды. Неге біздің өзіміздің өңірде жоқ, біздің қаламыздағы неге тұрыс жолға қойылмай жатыр деген. Осы туралы біз министрлікке дейін жаңағы олардың өтінішін бірге шығарғанбыз. Ең болмаса батыс аймақта мынау Ақтөбе, Атырау, Маңғыстау, Батыс Қазақстан облысы, осы төрт облыста бір орталық болса да, тіпті Алматыға бармай жатады, осы жерден жөндейміз ғой деген. Ол бірақ кішкене кейінге қалдырылып қойды, бір екі министр де осындай бір қарастырармыз, оған қаражат табу керек деген әңгімелер болған. Енді бүгінгі күні мына сол Алматы зауытының филиалдарынан осында келіп, жаңағы осындай қызмет көрсетіп жатқандар бар. Әрине ол енді бастамасы, жаңағы бұрынғы шеберханада қазір жөнделіп, содан бір бөлме беріліп, енді соған жақсы мамандар тартылып, қызмет көрсету керек бастамасы бар. Енді соның нәтижесі болады деп есептейміз алда уақытта. Енді жаңағы сауықтыру мәселесі туралы айтатын болсақ, біздің енді облыста, осы басқа облыстарға қарағанда мүгедектігі бар адамдардың басқа қалаға, басқа облысқа барып, жаңағы мынау санаторлық курорттық жолдамамен демалып қайтуына мүмкіндік жасалған. Мысалы, жол қаражаты төленеді және сондай бір таңдаулар биылғы жылдан бастап, былтырғы жылдан бастап кірісті. Бірақ әлі де санаторияға баратын адамдар түгел қамти алмай отырмыз. Осы жөнінде себебі жолдамалар жетпейді. Мысалы, бір ауданға, мысалы, төртеу, бесеу болуы мүмкін. Ал жаңағы, мысалы, Бәйтерек ауданында 2000 мүгедек почти. Оның енді тіпті 100 қажет етеді деген өзінде көбіне жетпейді, кейде күтіп қалатын болатын жағдай. Ал сондықтан алдағы уақытта осыларға назар аударылса деп. Енді реніштің тағы бір түрі жаңағы дәрігердің сараптамасынан өте алмайды. Мысалы, дәрігер айтады, сіздің денсаулығыңыз оған сәйкес келмейді, сізге онда баруға болмайды дейді. Сондай жағдайда да реніш болады. Ал бір мүгедектігі бар адамның айтатыны, мен онкологиялық ауырам, мені жібермейді дәрігер дейді. А егер путевка сатып алсам, мен бара аламын дейді. Сонда қалай бұл дұрыс болады? Ол да енді жөнге келетін шығар. Екінші мәселе, мысалы, жаңағы көзі көрмейтін адамдарды айтып отырмыз. Көзі көрмейтін адамдар ол жалғыз бара алмайды. Өзі тас қараңғы бірінші топ болғасын, оның қасында адам болу керек. Ал оған тағы да путевка, я болмаса жеңілдік жоқ қой. Сондықтан осы жағынан міне сол путевканы пайдаланды. Осы жөнінде ұсыныс пікірлеріңізді қоғамдық ұйымдар болып, жаңа еңбек әлеуметтік қорғау министрлігіне жіберіп жатырсыздар ма жалпы? Әрине, бұл туралы көбіне осы енді екі жыл бұрын, ол енді қазір сиреп кетті ғой, тікелей байланыс. Депутаттарымызға жалпы сауал жолдау жөнінде. Сауал депутаттармен осы жақта кездескенде болды. Осы Нариман Төреғалиев, енді бұрын ол кісі өзі сол әлеуметтік саланы осы сала әңгіме қылдық. Сосын тіке байланыс болатын тұғын, онда министрлікпен сол кезде осы ұсыныстар, мына әрине мына көзі көрмейтін мүгедектер әсіресе көбірек осы тақырыпты көтере келді. Неге олай болады, бізге қашан деген сияқты. Бірақ олар да енді өз шешу керек әзірге, жаңағы өздері қаражат тауып, демеуші арқылы бола ма, жаңағы қасындағы кісіге төлесе. Басқаша мүмкіндік жоқ. Енді бұлардың бәрі алдағыда атқарылатын істер біздің күн тәртібімізде тұр. Енді ол мүгедектерді толғандыратын осындай нәрселер де бар. Жақсы, рахмет. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, осындай үлкен-үлкен өткізілетін іс-шаралар болашақтың еншісінде тұр ғой. Алдағы жылда осы жұмыстар өз жалғасын табады. Жалпы осы мүгедектерді оңалтуға қатысты атқарушы билікпен, өкілетті органдармен, жаңағы өзіңіз секілді үкіметтік емес ұйымдар бар, қоғамдық ұйымдар, солармен бірлескен кешенді жұмыстар болашақта өз жалғасын табады ғой, алда тұрған міндеттер хақында да айтып отырсақ. Әрине, мынау мүгедектігі бар адамдармен қызмет ететін қоғамдық бірлестіктер, біз бір-бірімізбен байланыстамыз. Әрине, әрқайсының өзінің жаңағы санатына байланысты өздерінің жарғысы болғанмен, жалпы жұмыс, мына заң, әлеуметтік қорғау заң, ол бір заң.
ол барлығына бірдей. Ортақ. Ортақ. Сондықтан осы заңның аясында жаңағы оның орындалуын, өзіміздің ұсынысымызды бір-бірімізбен айтып отыратынымыз, жаңағы комиссияларда, мына қазір Нұр Отан партиясымен бірігіп жаңағы айтқан ғимараттарға кіріп шығу мәселесі ол тұрақты түрде айтылып келеді, биыл да жалғасын тауып жатыр. Мысалы, жаңағы кіріп шығу, я болмаса жүріп тұру, мына жаңа ғимараттар, соның ішінде қазір біздің бүгінгі күні бізді мазалап отырған бір мәселе, мынау жаңа аэропорттың ашылуына байланысты осы жақтағы. Енді мүмкін, сырт көзге көріне бермейтін шығар, бірақ мүгедектігі бар адамға кіргеннен қайда демалатына, қайда отыратына, не болмаса басқа жағдайлары, арнайы бөлме дейсіз, жабдықталған, осылардың бәрі сәйкес келмей жатқандығы, әлгі құрылысшылардың оған бірінші кезекте жаңағы ғимаратты тапсыру мәселесі, аэропорт деген үлкен экономикалық мемлекеттің үлкен бір шаруасы, а бірақ уақыт жоқ болғанмен біздің әрбір азаматымыз ескерусіз қалмау керек. Сондықтан мына Нұр Отан партиясы, жергілікті облыстық әкімшілік осығанда бірігіп күш салуда, қайткенде де мүгедектігі бар адамдарға толық жағдай жасалса екен, осы жер толық болса екен деген. Әрине ол да әлі шешімін табатын жерлері бар, бірақ бағыт дұрыс, істеліп жатқан жұмыстар бар. Ардақ қызымқызы, енді өзіңізді жаңа айтып жатырсыз ғой, осы мынау жоба бойынша мүгедектік науқасының қатысынсыз мүгедектік тағайындау жөнінде жаңа өзгерістер болып жатыр деп, жалпы осылардың барлығы жалпы жұртшылыққа, халыққа түсіндірілді, қазіргі таңда кездесіп отырған ешқандай кемшіліктер, жіберіп отырған олқылықтар жоқ қой? Жоқ, бұл жаңа айтып отырған пилоттық режимде проактивті сырттай куәландыру туралы біздер көптеген ақпараттар тараттық. Ол біз тек қана біздің департаментпен емес, медициналық ұйымдармен де жүргізіліп жатыр. Қазір әрбір мүгедек или немесе жаңа аурулар поликлиникаға, емханаларға келгенде оларға түсінік жұмыс жүргізіледі. Біз қазір пилоттық режимді бастағаннан кейін тек қана бұл пилоттық сырттай куәландыруға 12 ауру қатысып отыр. 12 аурудың түрі. Түрі. Ол дейтін жаңа қатерлі ісік аурулары, сосын қан айналымының ішінде инсульт аурулары, жаңағы туберкулез, психикалық аурулар, сосын анатомиялық кемістіктер деп айтамыз, жаңағы екі көзінің көрмеуі, я болмаса тек қана бір көзінің көрмеуі, болмаса бір аяғының, я болмаса бір қолының болмауы, туа біткен аурулардың бәрі осыған жатады. Сосын қан аурулары бар, анемия жатады оның ішіне. Балалардың ішінде даун ауруы, сахарный диабет бірінші топта типтік аурулар тек қана балалардың ішіне қатысатын. Сондай жаңа лепра деген, енді ол біздің облысқа 12-ші түрі қатысы жоқ, бірақ 11 түрлі ауру бойынша қазір біздің бар тек қана қалалық емханалар әзірге жаңағы бізге жіберіп жатыр. Енді аудандық емханалар әлі жаңағы өздерінің ақпараттық жүйелерінің дұрыс болмауына байланысты қосыла алмай жатыр, бірақ біз пилоттық режимді жалғастырып отырмыз күні бүгінге. Осыдан басқа енді бізде болып отырған тағы да өзгеріс, осы жаңағы айтып отырған 44-ші ережеге өзгеріс, ол балдарды 7 жастан бастап 18-ге дейін мүгедектік топқа бөлу. Ол 12-ші қазанда 21-ші жылы бұйрыққа қол қойылып, 24-ші қазаннан бастап ол бұйрық күшіне енді. Біздің облыс бойынша 7 жастан 16 жасқа дейінгі бар балалар 1633 бала бар. Сол 1633 балаға біздің жүйеде тіркелген, енді олар қайта куәландыруға келетін балалар, ол жүйедегі ақпараттарына байланысты автоматты түрде ұзартылды. Ұзартылғанда олардың жаңа тыныс тіршілігінің өзгеруіне байланысты дәрежесі бізде белгіленген ақпараттық жүйеде, соған байланысты бала мүгедек бірінші топ, бала мүгедек екінші топ, бала мүгедек үшінші топ санаттарына бөлінді. Бұрын балдар 0 жастан бастап 16 жасқа дейін тек қана мүгедек бала деп топқа бөлінбейтін болса, 16-тан 18-ге дейін ғана топқа бөлінетін болса, қазір 7 жастан 18 жасқа дейін балдар топқа бөлінеді. Арнайы топ дейді. Арнайы топтар бар, балдардың да жаңа үлкен ересектер сияқты. Сосын жаңағы сол бағып отырған ата-аналардың жаңағы алып отырған жәрдемақысы бәріне бірдей, тек топқа байланысты өздерінің жеке мүгедектің алатын жәрдемақысында өзгерістер болады. Ол да біздің биылғы жаңағы 21-ші жылғы өткен жылда енгізілген өзгерістер. Жақсы, рахмет. Енді бүгін біздің студиямызға келіп осы мүгедектік деп тану жөнінде және оларға жасалатын мемлекет тарапынан, жалпы қоғамдық ұйымдар тарапынан көрсетілетін қорғау, мемлекеттік қолдау, қорғау, оларды оңалтуға қатысты жүргізіп отырған жұмыстар хақында толыққанды сұхбат бергендеріңіз үшін алғысымызды айтамыз. Енді өкінішке орай біздің уақытымыз шектеулі. Рахмет дейміз сіздерге. Құрметті көрермендер, біздің хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.